76 тілге аударылған қарт ананың төрт ауыз сөзі. Балам, мен қартайғанда мені қараусыз қалдырма. Ол кезде мен бейне сенің кішкентай кезіңдегідей асырауға мұқтаж боламын. Мен қартайғанда қолдарым дірілдеп, бейне сенің сәби кезіңдегідей асты киімге төгіп алуым мүмкін. Сол кезде сен сабырлы бол. Мен қартайғанда кейде сыртқа шығып таза ауа жұтқым келеді. Құтты сенің бала күніңде арбаға салып алып сыртқа алып шыққанымдай, мені де далаға алып шығып серуендетіп тұрсаң. Мен қартайғанда істеген істерімді, сөйлеген сөзімді ұмытып қаламын. Маңызы жоқ істер үшін басыңды ауыртып сөйлей беретін болам. Ол кезде мен не десем де, сенікі жөн деп көбірек сабыр сақтағайсың.